Мәдениет халықтың інжу маржана, елдің рухани дамуы мен кемелдену жолында өнер ұжымдарының үлесі ғымақта. Облыста осы саланың жеткен жетістіктерімен алда тұрған жоспарлы жұмыстары туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында айтылды. Қазіргі таңда облысымызда 679 мәдениет және өнер мекемесі бар. Осы мәдениет мекемелер еліміздің мәдениет саласы саясатын жүзеге асыру мақсатында тұрғындардың бос уақытын тиімді өткізуге, ауылды жерлердегі жас таланттардың үлкен сахнада көрінуіне барынша жағдай жасап келеді. Қызмет етудің сапасын арттыру бағытында бірқатар мәдениет нысандары күрделі және ағымдағы жөндеуден өткізіліп, олардың материалдық техникалық базасы нығайтылуда. 2022 жылы мәдениет саласының бюджеті облыс бойынша 11,2 миллиард теңгені құрады. Осы жылы Орал қаласының Зашаған кентінде Алтын Орда мәдениет үйі ашылды. Ағымдағы жылы ұлттық рухани жаңғыру ұлттық жобасы аясында Жаңқала ауданының Мәстексай ауылдық мәдениет үйінің құрылысы жүргізіліп аяқталды. Сонымен қатар Теректі ауданының Федоровка ауылында музей ғимараты, Бәйтерек ауданының Калинин мәдениет үйінің күрделі жөндеуі аяқталып, Сырым ауданы Алғабас мәдениет үйінде Бөкей Ордасының ауданындағы жәрмеңке ауылдық клубтарын күрделеу жұмыстары жүруде. Жылдың аяғына шейін аяқталады деп күтіп отырмыз. Бұдан өзге Бөкей Ордасы ауданы Қан Ордасы тарихи мәдени музей қорығында КПО Биби компаниясының инвестиция есебінен визит орталығының және әкімшілік ғимаратының құрылыстары басталды. Сонымен қатар бұдан басқа 7 нысанға ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілген. Мәдениет саласына тілдерді дамыту және архив ісі де жататыны мәлім. 2022 жылы Қазақстан Республикасындағы тіл саясатын іске асырудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы аясында облыстық бюджеттен 79,3 миллион теңге бөлінген. Бөлінген қаржы елді мекендер мен көше атауларын өзгертуге және басқа да іс-шараларға қаралып игерілуде. Бүгінгі таңда Батыс Қазақстан облысында барлығы 12 аудан 454 елді мекен 4077 көше бар. Оның ішінде идеологиялық тұрғыдан ескірген 592 бұл 13% құрауды көше болса, 78 елді мекен атауларды өзгертуді қажет етіп отыр. Елді мекендер атауының 83% идеологиялық талапқа сәйкес келеді. Облыс орталығындағы Орал қаласында жалпы саны 832 көше болса, 627 көшенің атауы ұлттық атаулармен аталған. Қазіргі таңда облыста жалпы саны 2149 тарих және мәдениет ескерткіштері мемлекеттік қорғауға алынған. Орал қаласының тарихи сәулет тірек жоспары жасақталу үстінде. Брифинг барысында сала басшысы алдағы жылы атқарылатын жұмыс жоспары туралы айтты. Лұқпан Елеу, Рүстем Ешжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.